Ассаламу алейкум, қадірменді телекөрермендер. Бүгінгі бағдарламамызда біз сүт зауытын көрсетеміз. Ол жердегі мамандар қандай еңбек етеді, бұл жерде не өндіріледі, сүт өнімдері қалай өңделеді. Міне осының барлығын сіздерге көрсетуге тырысамыз. Олай болса, бізбен бірге болыңыздар. Мықты елдер көп дүниені өздері жасап, өздері тұтынып, өзгеге де сатады. Бұл ел болам деген жұрт үшін басты қағидаты. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың іргелі 5 реформасындағы 3-ші бағытының мәні осында. Оны қалай жүзеге асырамыз деген негізгі тетіктер 100 қадамда нақты көрсетілген. Қазақстанда жасалған өнім қазір аста төк демесек те жоқ емес. Уақыт озған сайын шым-шымдап көбейіп келеді. Солардың бірі мына біз келген сүт зауыты. Біз зауытымызда йогурт, қаймақ, айран, сүзбе, ірімшік, тазартылған сүт шығарамыз. Тәулігіне 10 тонна сүтті өңдейміз. Зауытта 2 ауысым бойынша жұмыс істеледі. Әр ауысымда 10-10 адамнан жұмыс атқарады. Біз тек таза табиғи сиыр сүтін ғана пайдаланамыз. Шығарып жатқан өнімдерімізде ешқандай сақтау уақытын ұзартатын, ашытпай ұстап тұратын, дәмін, иісін өзгертетін бөтен қоспалар мүлде жоқ. Осындай өнімдер шығарып жатқаннан кейін әрине тазалыққа аса жоғары мән береміз. Өйткені сүт өнімдеріне қандай да бір шаң тозаң түсетін болса, оның құрамы бұзылады. Ал құрамы бұзылған өнім көп өтпейі қашып кетеді. Сондықтан құрылғылар мен зауыт ішінің тазалығына баса назар аударамыз. Тазалыққа жауапты мамандарымыз бар. Олар күнделікті тазалықты қадағалайды. Ал өнімдер заманауи жетілген аппараттарда шығарылады. Барлық процесс жабық түрде өтеді. Біз сүттің өңделіп жатқанын көзімізбен көре алмаймыз. Тек дайын болып ыдысқа құйылған кезде ғана бірақ көреміз. Пачку залили, запаковали, все. Глаза мы его не видим, продукт. Зауытта сүт өндірісі жолға қойылған. Кәсіпорын шикізатты Байсерке агро шаруашылығынан алады. Ал ол жерде канадалық Галштейн деп аталатын сүтті сиырлар өсіріледі. Салмағы 700-800 килограмм болатын сиырлар күніне 45 литр сүт береді. Міне, сол сиырлардан шыққан сүт осы зауытта түрлі өнімдерді өндіруге пайдаланылады. Менің атым Рамиль. Бұл жерде мен құйылмалы аппаратта оператор болып жұмыс атқарамын. Қазір сол құйылмалы аппараттың қасында тұрмыз. Менің жұмысым ең алдымен осы аппараттарда толық тексерістен өткізуден басталады. Себебі біздің жұмысымыз осы құралға тікелей байланысты болғаннан кейін жұмыс алдындағы толық бақылау міндетті түрде жасалу керек. Құралдың тазалығы, жұмыс істеп тұрғандығы, басылатын мөрдің уақыты мен күннің ауысқандығы барлығы қаралады. Ал әр шыққан өнімге сол күннен бастап жарамдылық мерзімі басылу керек. Сондықтан ол да маңызды. Барлығы тексерілгеннен кейін жұмыс басталады. Бұл аппараттан йогурт пен қаймақ шығады. Дайын болған өнімдер келеді, құтылар кезек-кезек аппараттан түсіп отырады. Аппарат оны айналдырып отырып, дәл мөлшерін есептеп, құйып, жоғарғы температурадағы үтік қақпағын жабыстырып, жарамдылық мерзімін басып шығарады. Міне, менің жұмысым осының барлығын жүргізіп және үнемі қадағалау. 2011 жылдың тамыз айында жылына 1800 тонна сүт өнімдерін өндіруді мақсат тұтқан зауыт іске қосылған еді. Сүт зауытында Мегатекс деп аталатын итальяндық құрылғы орнатылған. Мұнда сүт, тетрапакеттерді айран, қаймақ, ірімшік, йогурт және сарымай өндіру ісі күн санап артып келеді. Разия деп аталатын атоммен шығып жатқан өнім бүгінде Алматы қаласы мен Талғар ауданы тұрғындарының көңілінен шығып отыр. Міне, мына шығып жатқан құтыларға қаймақ құйылған. Олар осылай дайындалып шығады. Оны аса мұқият тексереміз. Егер қақпағы дұрыс желімделмей қалса, міне, мынадай болып ашылып қалады. Біз оларды бөлек шетке шығарып қоямыз. Ал құтының үстін басқанда, міне былай. Оның ішінде ауа бар болса, онда ол дұрыс шабылды деген сөз. Қаймақты аламыз да, жәшіктерге саламыз. 20%-дық қаймақтар. Ал қақпағы жабылмаған құтылар қайта өңдеуге жіберіледі. Біздің жұмыстың маңыздылығы да осында. Егер қақпағы дұрыс жабылмаған өнім сатылымға кетіп қалса, онда ол біз үшін үлкен қателік болып саналады. Сондықтан зауыттың атына дақ түсірмеу үшін біз барынша қырағы болуға тырысып жұмыс істейміз. Жұмысым өзіме ұнайды, соған қуанамыз.
Дәл осындай табиғи өнімдерге деген сұраныш жоғарғы қазіргі таңда ақтың, айран мен сүттің, сүзбе мен ірімшіктің алар орны ерекше. Ғасырлар бойы халықтың шөлін басып, ауруға ем, сауға, қуат болған сүт тағамдарын әлі күнге дейін ауыстырар өнімнің болмауы соның кепілі. Статистикалық мәліметтерге сүйенсек, жүздеген аурудың алдын алатын сүт өнімдерін тұрақты пайдаланатын, дастарханнан айран сүтін айырмаған мемлекеттер тұрғындары көп жасайтын елдердің қатарына бірінші кезекте кіреді екен. Демек, елде сүт өнімдерін жоғарғы дәрежеде өндіруді жолға қоюдың маңызы мол. Ал таза өнім өндіретін жердің құрылғылары мұнтаздай таза болғаны дұрыс. Біз мына машинаны Снежана дейміз. Бұл арқылы бізде қаймақ шығады, йогурт шығады. Әрбір продукттен кейін біз мына мойка аппаратын специально әкеліп, салып, кезек-кезек продукты шығарамыз. Специально ол бәрі таза болу керек, өйткені әрбір продукты шыққан сайын, әрбір продуктың өзі дәмі болады. Оны жалпы жуып, тазалып тұру керек. Бізде мойка жүргізетін специально өзі несі бар. Бұл йогурт продукт шыққан кезде қосамыз. Осы бұлай қосамыз. Ол қазір ішінде су болады, ол арқылы бұлай жуылып, канализацияға неге кетеді өзі. Бұл осы менің жұмысым осы. Әрбір продуктінге осы бұлай бәрін дайындаймыз. Жуамыз. Продукт таза болу үшін, өнімді болу үшін. Осы жұмысты атқарамыз осы заводта. Асан осы жерде жұмыс істеген жылға жуық уақытта өз ісінің қырсырын меңгеріп үлгерген. Оның күнделікті атқаратын тірлігі сықылдап жұмысы істеп, кезек-кезек өнім беріп отырған ақылды аппараттардың іші бауырын аралап шыққан ақ өнімдерден қалған дақтарды жуып тазалау. Мына біздің специально бұл өзі дайындалған танкілер, әрбір танкте өз продукты болады. Ол танкі система арқылы мына главный пиастры дейді, бұл мына жер, мына главный пиастры әрбір продукты әрбір танкіге жібересін. Ол система арқылы, каустик арқылы, аптасына бір рет кислотамен, или болмаса ол танкі продукты қарайды, соны система арқылы жуылады, насостармен бәрі неге канализацияға, дренажға бәрі кетеді. Әрбір продуктіден кейін осы танкілерді жуыптырамыз, тазалайды. Кешкісін, ертеңгі сменге біз оны продукты дайындаймыз. Айран дайындаймыз, қаймақ дайындаймыз, йогурт дайындаймыз. Оны специально әрбір продукты кейін обязательно оны жуып тазалау керек. Қиын ештеңе жоқ, әрбір... Енді жаңа мойка ғой негізі, ол уақытта, уақыттан көп кішкене созылады. Өйткені әрбір мойка 40 минуттан жүреді, 35 минуттан жүреді. Аса қатты бір қиын жұмыс жоқ болады, үйреніп кеттік, жас жұмыс. Ашылғанына аз уақыт болса да, бұл зауыт таза, табиғи өнім өндірумен ерекшеленеді. Өнімде ешқандай химиялық қоспа жоқ. Сондықтан бұл өнімді тек тоңазытқышта ғана сақтай аласыз. Біз қазіргі уақытта аптасына 10 тонна сүт өндейміз. Дайындалған продукция осы холодильникке кіреді. Біздің сұрыптері, мысалға сүтті алсақ 7 күнде сақталады, қалған кисломолочка 10 күнде сақталады. Біздің өнімдер 100% натуральный. Сол үшін біздің продукция қысқа сұрыптері 7 күнде сақталады. Біздің продукция холодильниксіз бір сағат тұрса уже ашып кетеді. Біздің жұмысшылар профессионалдар, бәрі өзінің жұмысын біледі. Бұл сүтті шығару оңай емес, таза сүтті. Сол үшін олар осы шығарып атқан продукциясына өзінің жауапкершілікпен қарайды. Сүт зауыты Байсерке агро шаруашылығына қарайтын болғандықтан мұнда жоғарғы білікті мамандар қызмет етеді. Әрі еліміздегі жоғарғы оқу орны Қазақ ұлттық аграрлы университетінің студенттері іс тәжірибеден өтеді. Олар мұнда сүт өнімдерінің қалай жасалатынын, қандай білім қажет екенін біліп шығады. Мен Алматы аграрлық колледжінде сертификаттау метрология стандарттау мамандығында оқып жатырмын. Бұл жерде сүт өнімдерін шығарады, яғни біздің мамандық осыған сай келгендіктен бізді осы жерге жіберді. Біз бұл жерден көріп жатырмыз, және білімімізді жетілдіріп жатырмыз. Бұл жерден сүттердің қалай шығатынын көрсетіп жатыр бізге. Йогурттардың, айрандардың қалай жасалатынын көрсетіп жатыр. Соларды үйреніп жатырмыз. Біздің Қазақстанда осындай сүт өнімдерін өндіретін және де басқа өнімдерді өндіретін кәсіптер ашылып жатыр. Бұл өзімнің таңдаған мамандығым, болашағы кең мамандық. Бұл мамандық халыққа тиімді тауарларды және сертификатталған
тауарларды ұсыну. Халықтың қауіпсіздігін ойлау, былайша айтқанда. Қазіргі кезден бастап, мен осы жерден тәжірибе өтіп, өзімнің білімімді шыңда үстіндемін. Мына үлкен қазандықта дәл қазір ірімшік дайындалған. Бірнеше процестен өтіп дайын болған ірімшікті енді құйып алу керек. Здесь мы сливаем творог. Біз мұнда дайын болған сүзбені арнайы ыдысына құйып жатырмыз. Адысқа құйып болдық. Енді мұның суын сорғытуға қоямыз. Сүзбе түнімен сорғып, өзін-өзі нығыздайды деген сөз. Болды, енді сорғытуға қойға болады. Арнайы ыдысқа құйылған ірімшік таң атқанға дейін осы ыдыста сары суы сорғығанша тұрады. Әбден суы ағып болғаннан кейін арнайы пакеттерге салынып, плюс 2 градустық тоңазытқышқа салынады. Ал дайын болған өнім тұтынушыларға ұсынылады. Мамандар дәл осындай қақпағын кигізіп, өзінің анықтамасын жабыстырып болғаннан кейін дәл осылай қаптап, дәл осындай өзінің қобдишаларына реттеп жинайды. Ал реттеп жиналған қаймақ болсын, сүзуе болсын, айран болсын барлығы дәл осындағы плюс 2 градустық тоңазытқышқа салынады. Бұл өнім қанша жерден қапталса да, қанша сақталса да бар шыдайтын уақыты не мына жерде көрсетілген 10 күн. 10 күнге жарамды. Себебі бұл өнім таза экологиялық өнім болып есептелінеді. Бұның ішінде ешқандай химикат, қоспа, ГМО деген дүниелер жоқ. Сондықтан да бұның сақталу уақыты да өте аз. Ал осындай өнімді жасау үшін маман бірінші білімді болу керек, өз ісінің кәсіби маманы болу керек. Біз ешқандай қоспасыз табиғи шикізатты қолданамыз. Сонымен қатар қондырғылардың тазалығына баса мән береміз. Жұмысшылардың дені көптен бері еңбек етіп келе жатқан жандар. Олар өз міндеттерін жақсы біледі дейді технолог Дмитрий. Біз осы жылы тағы да жаңа өнімдерді шығаруды жоспарлап отырмыз. Олар Италияның ұлттық тағамдары рикатаны, маскарпони мен моцареланы және грузиндердің сулугуни деп аталатын ірімшігін шығаруға дайындық жасалуда. Жаңа құрылғыларды алудамыз. Біз мұнымен тоқтап қалмаймыз. Алдағы уақытта халыққа қажетті дәруменге бай, зиянды қоспаларсыз табиғи таза өнімге деген мұқтаждықты қанағаттандыру жолында еңбек етеміз. Экологиялық таза тағам әрқандай отбасының дастарханында тұру керек деп ойлаймыз. Разиатты қаймақ соның сыртына қазіргі таңда этикеткасын жабыстырды. Этикеткасын жабыстырамыз, сосын мындай крышкасын алып жабыстырып, коробкаларға былай жинаймыз. Коробкаларға жинап, холодильникке саламыз. Осы мамандықты таңдаған себебім, өткені азық-түлік күнделікті қажет. Осындай таза өнімдер шығарылады. Қазіргі таңда көбінесе химикаттардан жасалынады. Көп заттар осындай таза азық-түлік керек болғандықтан осы мамандықты таңдадым. Күн сайын қарыштап дамыған еліміздің өнеркәсібі де өркениет көшіне ілесіп отыру керек. Өз өнімдерін өзі өндіре алған, өз жыртығын өзі жамай алған ел ғана өзгемен үзеңгі қағыстыра алмақ. Міне, осы мақсатта ширек ғасыр ғана болса да қазақ елі ел ертеңі үшін аянып жатқан жоқ. Жастарда қарап қалмақ емес. Болашақтың тұтқасын ұстар, бағдары айқын жастар барда алысқа тек сеніммен қараймыз. Адамның үмітін оятып, жеңіске жетелейтін де сол сенім.